Алло. Гаишник емес, барып, РОВД барып жауап бересің, ондай сұрақ жоқ. Алло, алло, алло. Есіміңді айтшы, брат, сен. Есімім Абзал дедім ғой, Абзал. Абзал, фамилияң? Жұмабаев Абзал. Жұмабаев Абзал? Иә. Сен неғып қазір сен неғып менің үйіме түнде келіп, менің мамам жүрегін ауырып тұрсың қазір? Түн емес, сағат 7 әлі. Адвокатыңа звондашы, адвокатыңа. Қалай 7, қалай 7? Қазір түн болып тұр, сен менің мамам жүрегін ауырып тұрсың, білесің ба? Жолке, қазір 112-ге звондаймын мен. Звонда, сағат 7 әлі, адвокатыңа звонда. Ешқандай, қалай 7, елки-палки, сен қазір менің мамам жүрегін ауырып тұрсың ғой. Қалай сен маған номеріме звондамайсың? Сен номерді жоқ, сен ананың номерді бермей жатыр маған. А? Ананың номерді бермей жатыр саған. Сенің номерің жоқ менде сенің. Енді қазір неғып менің мамам жүрегін ауырып тұрсын үйге келіп? Мен үйіме келіп, мен ДТП бойынша қолыңа отпечатка алу керек болды, соны. ДТП-ға при чем тут отпечатки пальцев? Причем, келсе сен, сосын түсіндіреді. Қалай келсе, қалай келсе, мені сендер білесіңдер ма? Якуб, РУВД-ға кел, сені бастық шығарып жатыр, бітпей жатқан тірлігін бітіріп берейік деп шығарғансыңдар. Шығарсам, отпечатки пальцев дедіңдер. Сосын адвокатыма звондаған мен. Онда личный проблемаларың бар ғой. Бастық айтасың бар, маған айтпайсың. Қызық емес, сен бар ғой, мен қазір прокуратураға барып. Мен бар ғой, қазір сен мынау